Жастар жылында жастарға қамқорлық жасауды өндірісі өркен жайған Павлодар облысындағы ірі кәсіпорындар бастап кетті. Бүгін жергілікті мұнай химия зауытында білім орталығы ашылды. Кәсіпорын жұмысшыларының 32% жастар. Мәселен, өткен жылғана еңбек ұжымының қатарына 50-ге жуық жас маман қосылған. Жаңа орталықта жастар аға буын өкілдерімен кездесіп, тәжірибе алмасады. Осы жерде өндірістің тиімділігін арттыруға арналған тың жобаларды дайындауға болады. Орталық жоғары жылдамдықтағы ғаламтор желісіне қосылып, заманауи технологиямен жабдықталған. Осы жыл 2010 жыл жастар жылы деп жарияланды. Сол үшін өте қуаныштымыз. Және де біздің басшыларымызға, осы зауытымыздың рахмет айтамыз. Осындай коворкинг центр білім орталығы біз үшін ашуатыр. 2010 жылы жоспарлар көп,